Ақтауда келесі жылы мұз сарайы қолданысқа беріледі. Өңір тарихында мұндай жоба алғаш рет жүзеге асқалы отыр. Яғни тұрғындардың хоккей, көрлинг және мәнерлеп сырғанауды үйренуіне мүмкіндігі болады. Жалпы маңғыстаулықтар бұқаралық спортпен шұғылдану бойынша елімізде үздік үштікке кіреді. Бұған аудан ауылда спорт кешендері мен жаттығу алаңдарының көптеп салынуы оң әсер еткен. Әріптесім Талғат Исламұлы толықтырады. Шахмат үйірмесі былтырдан бері қала жағажайында өтіп жүр. Жергілікті спорт мектебінің ұжымы осындай бастама көтерген. Соңғы уақытта ақыл-ой спортынан жарыстар даладан жиі өткізіле бастады. Оған кез келген тұрғын қатыса алады. 10 жастағы Ақтұр Мамахова тәжірибелі шахматшылардың бірі. Биыл Грузияда өткен әлем чемпионатына қатысып, үздік ойыншылардың сапынан көрінген. Қазір өз білгенін өзгелерге үйретіп жүр. Жағалауда шахматтан өтетін жарыстарға жиі қатысамын. Бірін жеңсем, кейде қарсыласым басымды танытып жатады. Өйткені ақыл-ой спортымен кез келген жастағы адам шұғылдана алады. Үйірменің жағалауда өтуі қала тұрғындары үшін тамаша мүмкіндік деп ойлаймын. Жағажайда адам көп жүреді, сол себепті таңдауымыз осы жерге түсті. Бастапқыда ойынға қатысушылар аз болатын. Қазір қарасы көбейді. Әсіресе демалыс күндері ойыншылар көптігіне қарай жарыс өткізе бастадық. Бұл спорт клубы былтыр Ақтауда ашылды. Қазір мұнда спорттың 7 түрі бойынша үйірмелер өтеді. Оған дейін балалар мен жеткіншектер әр шағын ауданда жалға берілетін залдардан жаттығып келген еді. Самбо, дзюдо, қоян-қолтық ұрыс тәсілдерін енді осы жерде меңгеріп, білікті бапкерлерден тәлім алып жүр. Қазіргі таңда ең соңғы үлгідегі спорт залда тренировка жасап жатырмыз. Енді қалған бізге көптеген жарыстар Статистикалық мәліметтерге сәйкес, қазақстандықтардың 31% ғана салауатты өмір салтын ұстанады екен. Ал Маңғыстау облысы былтыр бұқаралық спортпен шұғылдану көрсеткішін 37,4%-ке жеткізіп, республикада алдыңғы орыннан көрінді. Ендігі жоспарымыз 39%-ға көтеру. Бір жылдан аса уақытта спорттың 56 түрінен жаңадан 300-дей секция ашылды. Оларда 4000-дей бала тегін жаттығады дейді жауапты мамандар. Әрине, Маңғыстау облысындағы ең біріншіден спорттық ғимараттардың ашылуы, Жаңаөзен қаласында көптеп ғимараттар салынып отыр, ангар типтегі. Қазіргі таңда осы жыл соңына дейін екі ғимараттың аяқталу күтілуде. Баутин елді мекенінде ғимарат берілді. Одан бөлек жеке кәсіпкерлердің салып отырған ғимараттары бар. Одан бөлек мысалға ауылдық елді мекендердегі спорттық алаңдар көптеп ашылып жатыр. Спорт залы аз елді мекендер Маңғыстауда әлі де болса бар. Жуырда батыс өңірлерге жұмыс сапарымен келген президент Тоқаев халықтың спортпен шұғылдануына барынша жағдай жасау туралы айтқан болатын. Мәселен, Атырау облысындағы 17 спорт мектебі 1600-ге жоқ жеткіншекке тарлық етеді. Мемлекет басшысы әкімдерге мәселені жеделдетіп шешуді тапсырды. Талғат Исламұлы, Арыстанбек Кенже, Ренат Асалиев, хабар 24.